елбасы жолдауы негізінде рухани бағдарламасы аясында бүгінгі күні Алматы қаласындағы жаңа 38 жоғарғы оқу орындарының ұстаз ғалымдарының ұсынысы бойынша, талап тілектері бойынша бүгінгі күні осы университеттер альянсы құрылып отыр. Осындай бір баспасөзде бәріміз жиналып, осы жастар мәселесі бүгінгі негізгі болашаққа бағдар, мына рухани жаңғыру негізгі мазмұнды мәселелерді көтеріп отырмыз. Ашықтық, жариялылық, демократия, бұл бір-бірімен тәжірибе алмасу, осы тәжірибеңді насихатта, өйткені әр университеттерде көп жұмыстар жүргізіледі. Сондықтан соның бәрін жинақтап, жаңағы университеттер альянсын құрып, бір бағытқа, бір бағдармен жұмыс жасау. Мынау қаланың жастарын жақсы жолға, жақсы жаңағы бастамаға жеткізу деген бұл университеттер альянсының негізгі мақсаты деп ойлаймын.